Отырар телеарнасына көз түккен көрермен армысыздар, тікелей эфирде шұғыл ақпарат айдары. Бүгін біздің студиямызда қонақта Шымкент қалалық полиция департаменті, жергілікті полиция қызметі басқармасы, учаскелік полиция инспекторларының жұмысын ұйымдастыру бөлімінің басшысы Данабай Құдіретұлы Алиев. Студиямызға қош келіпсіз. Құрметті көрермен қауым, тақырыпқа алып қосарыңыз болса, немесе студия қонағына жолдар қандай да бір сауалыңыз болса, мархабат дейміз. 21:44 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз. Сондай-ақ инстаграмдағы отырар кезек парақшасына жазба қалдырсаңыздар, сіздердің сауалдарыңызды, талап тілектеріңізді дәл қазір, дәл осы студияда студия қонағына жолдауға әзірмін. Алғашқы сауал достан бастайықшы, өзіңізге де белгілі, дәл қазіргі уақытта ел аумағына төтенше жағдай енгізілді. Ал Шымкентте карантин режимі. Осы кезде Шымкент қалалық полиция департаменті күшейтілген жұмыс тәртібіне көшті. Дәл қазіргі кезде, учаскелік полиция инспекторларына қандай жұмыс жүктемесі жүктеліп отыр? Наурыздан бастап төтенше жағдай енгізілді. Одан бері Шымкент қаласының бас санитарының қаулыларына сәйкес 4-ші сәуірден бастап Шымкент қаласында карантин енгізілді. Қазіргі таңда осы төтенше жағдай кезеңінде полиция қызметкерлері күшейтілген күн тәртібіне көшті. 3 ауысымдық кезеңде қазір бұғаттау бекеттеріне жұмыс атқаруда. Учаскелік инспекторлар осы бұғаттау бекеттеріне қаламыздағы қойылған бекеттерге бәрі жұмылдырылды. Одан бері учаскелік полиция инспекторлары осы төтенше жағдай режимін бұзу жайттерін анықтау, халықтың назарына түсіндіру жұмыстарын жүргізу шараларына еріктілермен бірге жұмыстар атқаруда. Осындай түсіндіру жұмыстарын нәтижесінде осы карантин бұзу жайттерін азайту мақсатымыз. Одан бері бұзған адам тұлғаларға әкімшілік кодексінің 476 бабымен шара көріп алып табылады. Осы таңда қазір жүргізілген рейдтік шаралар барысында 869 азаматқа карантин режимін бұзған және санитарлық талаптарды бұзғаны үшін әкімшілік хаттама толтырылып, оның 354-і осы таңда сотқа жолданып, 76-сына әкімшілік қамау шарасы, 127 тұлғаға айыппұл салынды, 151 тұлғаға ескерту, сотпен ескерту берілді. Осы орайда арнамызға хабарласып отырған көрерменіңіз бар екен, сәлеметсіз бе, тікелей эфирде сіз сауалын жолдай беріңіз. Айта беріңіз, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз. Сауалыңыз жолдай беріңіз, мархабат. Я хочу сказать благодарность полицейским, которые работают днем и ночью во время ЧП, полицейским, врачам. Большое спасибо. Кімнің білініп қалды үшінде үлкен жұмысындар, полициямен, врачтар болып қалдыңыздар, қиын қыстыңызда, бізге көмектесіп жатқандарыңызға. Үлкен рахмет сіздерге. И хотела вам узнать, задать вопрос. По новостям задавали вопрос. Айта беріңіз. Ойыңызды тиіп қайта хабарласасыз деген үмітте жоқ емес. 21:44 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда қонақта Шымкент қалалық полиция департаменті, жергілікті полиция қызметі басқармасы, учаскелік полиция инспекторларының жұмысын ұйымдастыру бөлімінің басшысы Данабай Құдіретұлы. Сөзіңіз сабақтай беріңіз, өзіңіз айтып беріңізші бізге. Дәл қазіргі уақытта қалада қанша учаскелік полиция инспекторы жұмыс жасап жатыр, қанша блок бекеттерге бекітілді, қанша тұрғындардың тынышын қадағалап отыр, иә? Қазір мына қаламызда осыдан 369 инспектор қызмет атқарады. Ол мына қаламыздың аумақтарында мына шет жерлерге бекітілген 18 бұғаттау бекеттеріне учаскелік инспекторлары күшейтілген күн тәртібіне жұмылдырылған. Барлығы мына күшейтілген күн тәртібінде 3 ауысымда жұмыс атқарып жатыр. Мына қазіргі табалатына көрерменнің алғысына рахмет. Мына полиция қызметкерлерінің осындай еңбектерін бағалап, осындай жақсы жыл лебіздерін білдіріп жатқанына мен алғысым мен шексіз тұрғындарға. Дәл қазіргі уақытта жасыратыны жоқ, ақ халатты дәрігерлермен тәртіпті бақылап отырған тәртіп сақшыларының еңбегі ерек, оны біз де мойындаймыз. Арнамызға осы орайда хабарласып отырған көрерменіңіз бар екен. Құрметті көрермен қауым, 21:44 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз. Сондай-ақ инстаграмдағы отырар кезет парақшасына сауал жолдасаңыз, мен дәл қазір оқып беруге әзірмін. Ал енді учаскелік полиция инспекторларының жұмыс жүктемесі қаншалықты салмақ салып отыр, иә? Олар блок бекетке бекітілгендердің жалақысы арта ма? Учаскелік инспекторлар осы төтенше жағдай кезінде күшейтілген күн тәртібінде жұмыс атқарып жатқан қызметкерлерге президентіміздің өзі тапсырма берді. Өзіміздің министрлік осыларға
алғы қатарда жұмыс істеп атқан дәрігерлерге, жаңағы полиция қызметкерлеріне көмек ретінде бір айлық есеп, бір айлық мөлшерінде қаржылай марапаттау сыйақысын жариялап жатыр. Бір айлық еңбек ақысын. Арнамызға тағы да қоңырау түскен екен. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді? Мен мына кісіге сұрақ қояйыншы деген. Мархабат, айта беріңіз. Болады ма сұрақ қоюға? Әрине болады. Жолдай беріңіз сауалыңызды. Мен жаңа Ади деген менің өзімде жеке командам бар. Осы қалады. Құрметті көрермен қауым, 21.44 елі біздің тікелей эфирдегі байланыс телефоны, сондай-ақ Инстаграмдағы отырар кезет парақшасына жазба қалдырсаңыздар болады, әңгімеге араласа отырыңыздар. Дәл қазіргі уақытта учаскелік полиция инспекторларына тапшылық байқалады ма? Себебі қай кезеде, қай жұмыстың басы қасында, қайнаған қазанында дәл осы учаскелік полиция инспекторлары жүр? Иә, әрине, мынау қазір қаламызда миллионның қалауы, мынау учаскелік инспекторларына өзінде берілген жүктемесі бар. Әр учаскелік инспекторларға 2300 халықтан тию керек норматив бойынша. Былай миллиондық халыққа шаққанымызда учаскелік жүктемесі екі есе артып отыр қазір. Бізде 105 штат қажет, жүктемеге сәйкес есептейтін болсақ 105 штат қажет. Қазір учаскелік екі есе жүктемемен жұмыс атқарып жатқан жағдайы бар. Арнамызға хабарласып отырған тағы бір көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, айта беріңіз. Сәлеметсіз бе, сауалыңыз жолдай беріңіз, тікелей эфирдесіз. Сауал түсіпті ме? Түсінбедім. Сұрағыңызды қайталап жіберіңізші. Мен пенсионермін. Иә. Аты жөніңізді, мекен жайыңызды айтыңызшы. Келман бөлімшесі. Толық айтыңызшы. Келман. Абай ауданы Келман бөлімшесі. Оны түсіндік. Аты жөніңізді айтыңызшы. Сәсімбай Сасық Айтемірұлы. Банкоматтан қаржымызды ала алмай отырмыз, зейнеткерміз дейді. Қандай да бір көмек бар ма деп отыр ғой. Енді мынау қаламызда еріктілер, яғни волонтерлардың қасында тәртіп сақшыларына көрген болу керек. Иә, қазір мына полиция қызметкерлері мынау тұрғындар арасында белсенді азаматтар, рахмет, мына өздері өтініштерін білдіріп, мына полицияға көмектесейік деген ниеттерімен мына бізге талап тілектерін білдіріп жатыр. Біз олар өтініштерін қабылдап, мына осы таңда мына 200-ден астам мына волонтер, қоғамдық көмекшілер бізбен бірге мына бірлесіп түсіндіру жұмыстарына, басқа да мынау ауқымды жұмыстарымызға қатысып отыр. Ол еріктілерге мына рахмет. Олар мына полицияға көмектесемін дейтін еріктілер болса, бізге өтініштерін білдірсе, біз өтініштерін қабылдап, осындай төтенше жағдай кезінде өз патриоттық сезіммен мына полиция қызметкерлері көмектесейік деген ниет білдіріп жатса, біз қуана оларды құшақ жайып қабылдап аламыз. Арнамызға тағы да қоңырау түскен екен, тыңдап отырмыз, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Айта беріңіз. Не туралы сұрамақшы едім. Не туралы? Саламатсыз ба? Айта беріңіз, сауалыңызды жолдай беріңіз, тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба, мен сөз еткенім былай, айналайын, аман болыңдар. Рахмет. Мына менің баламда келінімде екінші группа. Соларға ешқандай паёкта берілген жоқ. Ешқандай ақшалайда ешқандай берілген жоқ. Сол оларды құқығын кім қорғайды? Егер екінші группада баламда келінімде. Иә. Кішкентай баласы, 6 айлық баласы бар, аптекадан тамақ алып беретін еді құманына деген. 2000-нан еді. Енді 3000-нан болып кетіпті. Басқа детский питаниені неге қымбаттатады екен, соған тексеріп жүргізсеңіздер жақсы болар еді. Ана акиматқа барып тіркелгенімізде. Құрметті көрермен қауым, әлеуметтік салаға қатысты қояр сауалдарыңыз, айтар ұсыныстарыңыз болса, Шымкент қаласы әкімдігі жанынан құрылған шұғыл орталық, яғни кол орталық 39-50-55 нөміріне хабарласуға кеңес береміз, немесе Инстаграмда отырар кз парақшасына, қосымша отырар қаз сайтына жазба қалдырсаңыздар, сіздердің талап тілектеріңізді міндетті түрде жауапты мамандарға жеткізетін боламыз. Тыңдап отырмыз, сәлеметсіз бе, айта беріңіз. Тікелей эфирде сауал жолдай беріңіз. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз. Скажите, пожалуйста, мне дали ваш номер телефона, сказали, что можно взять здесь разрешение на проезд на дачу в Кайнар-Булак. Сауатсызды ғой. Осы орайда кәдімгі көліктермен қатар, иә, жаяу жүргіншілердің де жүрісін айтып беріңізші, қалай қатынайды, қалай барады. Егер қандай талап болған, бұзылған жағдайда қанша көлемде айыппұл тағайындалады? Қазір мынау қаламызда бас санитардың
қаулысына сәйкес мына қазір қоғамдық көмекті тоқтатылды. Осы қаулыға сәйкес мына азаматтар мына үйден шықпауға тиіс. Үйден шыққан жағдайда мына жақын орналасқан тек қана мына азық-түлік дүкендеріне барып қажеттілігін ала алады. Одан бөлек мына дәріханаларға барылады. Басқа жағдайларда мына қалада емін-еркін жүріп тұруларына олар тыйым салынады. Егер бұндай жағдайлар анықталып жатса, мына автокөлікпен жүрген, заңсыз жүрген адамдарды анықтап жатсақ, біз мына әкімшілік кодекстің 476 бабымен әкімшілік хаттама толтырып, оны сотқа жолдаймыз. Соттың құзыретімен ол азаматтарға құқық бұзушылыққа ескерту, немесе 10 айлық есептік мөлшерінде айыппұл, немесе 15 тәулікке дейін әкімшілік қамауды сот белгілейді. Арнамызға тағы да қоңырау түскен екен, тыңдап отырмыз. Алло, тікелей эфирде сауалыңызды жолдай беріңіз. Мен сұрайын деп отқаным, біздің мынау қалада биржа базар жақта автокөлік строительный материалдарымыз бар еді. Иә. Карантин жабылғалы алып келе алмай жатырмыз да. Мына Абай ауданы, мынау Ақжар поселкінде тұрамыз. Енді сіздің қоятын талап тілегіңіз қандай? Мүмкіндік жоқ па алып келуге? Енді сау түсінікті. Енді бұндай жағдай болғанда уәждер көп айтылып жатады. Енді мынау карантин жағдайын халыққа тұрғындардан өтінерім, дұрыс түсіністікпен қараса екен. Енді карантин белгіленгендіктен бұл барлық мынау құрылыс заттарын сату, басқа да дүкендер, жаңа қоғамдық орындар барлығы өз қызметін тоқтатты. Сол себепті емін-еркін қалаға шығып ондай заттарын алып келуге тек түсіністікпен қарап, тек карантин алын тастағаннан кейін ғана мүмкіндіктері бар. Басқа жағдайда тыйым салынады. Әзірге тәртіпке бағынуды сұраймыз. Тыңдап отырмыз, сәлеметсіз бе? Сауалыңызды жолдай беріңіз. Алло. Айта беріңіз, тікелей эфирдесіз. Алло, здравствуйте. Айта беріңіз, сауалыңызды жолдай беріңіз. У меня к вам такой вопрос. У нас вечером здесь во дворах в микрорайоне спортивном все люди на улице, дети играют на площадках. Все без масок, все ходят группами молодежь. А кто-нибудь за ними следит, кто-нибудь их должен наказывать? Сауалсыз ғой. Дәл осы сауалды Нұрсұлтан даңғылынан да хабарласып отыр екен. 47-ші үйдің тұрғынымыз дейді, біздің де көшемізде ешқандай тәртіп сақталып отырған жоқ деп жазыпты. Сұрақ түсінікті. Мынау қазіргі таңда иә. Мынау қаулы жеке бас санитарының қаулысына сәйкес мынау 18 жасқа дейінгі азаматтар мына тек жас балалар өзі шығуға 60 жасқа асқан азаматтарға мына үйінен шығуға тыйым салынған. Иә, бұл жағдайда бізге белгілі, бұл бағытта да жұмыс атқарып жатырмыз. Мына балдар көшеде ойнап жүреді, ата анасын қараусыз қалдырды. Бала алаңшасы бар. Солардың жайттары бізге де белгілі. Бұл бағытта біз жұмыс атқарып жатырмыз. Бұл қазіргі таңда мына 135 осындай көшеде аулада жүрген мына балдарын бейберекет ойнап қараусыз қалған азаматшаларға 135 әкімшілік хаттама толтырып сотқа жолдап отырмыз. Енді бұл жерде мен сұранатыным тұрғындардан бейтарап қарамай бұл жағдайға, өз тарапынан да мынау полиция қызметкерлері өз көмегін беріп мынау дұрыс түсіністікпен қарап жағдайға бірлесіп қоғам болып күресуіміз керек. Бұнымен сол себепті балаларын көшеге ойнатуға, басқаларға жібермеуді, үйден шықпай қоғамның орнына бармауын сұраймыз. Өйткені мына бұл балалардың денсаулығы, бұлардың өздерінің ұрпағы, болашағы мына ата аналарының басты міндеті деп ойлаймын. Сол себепті мына ата аналардан сұранарым, бала шағасын үйден шығармай карантин мезгілінде қараусыз қалдырмауын сұраймын. Осы сауал түскен екен, инстаграм парақшамызға қазір қарша барып жатыр сауалдар. Не үшін полиция қызметкерлері балалар алаңшасын есіктің алдын қадағаламайды дейді? Медициналық бетпердесіз жүр ғой адамдар дейді. Негіз қадағалауға тиіссіздер ме? Құзыреттеріңізге кіреді ма? Иә, мына карантин ережелерін бұзу жайттарын анықтау, ол бойынша шара көру полиция қызметінің құзырымен одан әрі мынау сотқа жолдаған материалдарды сот қарауымен шешім қабылданады. Бұл жұмыстар бізге белгілі. Қазіргі таңда мына полиция қызметкерлерінде жетіспеушілік бар, мына басқа да көшелерге, басқа да бұғаттау бекеттеріне жұмылдырылып жатыр. Енді бұл жағдайды ескере отырып, қазір біз мына учаскелік полиция инспекторлары мына аулаларға да мынау бекітіп, жұмысын ары қарай осы бағытта мынау көшеде санитарлық талаптарды бұзып жүрген, болмаса балаларын қараусыз қалған азаматшаларға
тиз шара қолданамыз. Түкен немесе дарыханаларға, е, медициналық бетпердесіз барған арандарға қандай жаза көзделген заң аясында бар ма? На талаптарға сәйкес, санитарлық талаптарға сәйкес, мына азаматтар өзін қажеттілікке сәйкес азық-түлік дүкеніне немесе мына дәріханаға барған жағдайда міндетті түрде бетпердемен жаңағы азаматқа байланысқа түскен жағдайда 2 метр ара қашықтықтан байланысқа түсіп сондай жағдайда талаптар сақтау керек. Арнамызға осы орайда хабарласып отырған тағы бір көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Сауалыңыз жолдай беріңіз. Айта беріңіз. Саламатсыз ба, қалайсыз? Жақсы, сауалыңыз жолдай беріңіз. Мен Шымкент қала тұрғынымын да, 2-ші топтағы мүгедекпін. Иә. Иә. Енді қазір 15 мың теңге көмек беріп отыр деп жатыр ғой, дұрыс па, мүгедектерге? Иә. Ол услуга. Айта беріңіз. Сізге не қажет? Айта беріңіз. Енді мен квартира тұрғатын, мен үйім жоқ мысалды, квартира тұрғатын. Соң лицевой шотын алып келдейді да, мен лицевой шот хозяйкасына барсам, сізді болу керек дейді. Мен қастан аламын, мен үйім болмаса, квартирам болмаса. Сауалыңыз түсінікті. Құрметті көрермен қауым, әлеуметтік сондай коммуналдық мәселелерге қатысты қояр сауалдарыңыз, айтар ұсыныстарыңыз болса, міндетті түрде Шымкент қаласы әкімдігі жанынан құрылған колл орталық 39-50-55 нөміріне хабарласуға кеңес беремін. Сондай-ақ Инстаграмда отырар КЗ парақшасына жазба қалдырсаңыздар болады. Біз сіздердің мәселелеріңізді міндетті түрде жауапты мамандарға жеткізетін боламыз. Инстаграм парақшамызға тағы да сауал түсіп отыр екен. Не үшін жаяу жүргіншілерге полиция қызметкерлері қарамайды, бірге қосылып кетіп бара жатады? Әлде бұл ескертпе ме дейді? Осында өзіңіз жүріктеп түсіндіріңізші, ал бірінші ескертпе беріледі, солай ғой? Мен түсіндіре кетейін, бұл жағдайды мына бастапқыда мына қазір карантин жарылғаннан кейін мына жаңа айтып өттім ғой, тек қана азаматтарға, тек мына жақын орналасқан азық-түлікке қажеттілікке байланысты баруға, жаңағы дәріханаға баруға олар рұқсат етілген. Ал қалада емін-еркін жүруге тыйым салынған. Енді бұл бағытта енді бастапқыда бас салып, хаттама толтырып ондай шара қолданған жоқпыз. Бастапқы тұрғындарға мынау түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Бұндай жағдай болмайды, бұлай жүруге болмайды деген сияқты түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Енді одан бері қазір мына талапқа бағынбаған, заңға бағынбаған азаматтарға мына қазір ол хаттама толтырып бастадық. Жаңа айтып өткендей, бүгін таңға 135 осындай емін-еркін көшеде жүрген жаяу жүргіншілерге әкімшілік хаттама толтырдық. Инстаграм парақшамызға тағы да сауал түсіп отыр екен. Менің жасым 45-те, белгілі бір мемлекеттік мекемеде жұмыс жасаймын, карантин кезінде де жұмыс жасап жатырмын дейді. Ал перзентімнің жасы 13-те, жалғыз басты анамын, анамның жасы 85-те. Мен жоқта екеуі де көшеге шыға алмай қалды дейді. Бұл мәселені қалай шешуге болады дейді. Енді бұл жағдай жаңағы мемлекеттік қызметкерлер, әрине полиция қызметкерлеріне жұмыс істеуіне, жұмысқа барып келуіне мүмкіндіктері бар. Енді өз баласын... Жаңағы перзенті де 18 жасқа толмаған болып тұр. 18 толмаған болып тұр. Анасы да 65 жасқа толмаған болып тұр. Енді заң бәріне ортақ, заңға бағынуымыз керек. Бұл жағдай енді төтенше жағдай болғаннан кейін бәрін түсініксізбен қарап, тәртіпті сақтап, бұл жаңа эпидемиямен күресудің амалы деп білемін. Сол себептен енді заңға бағынып, талапты сақтау қажет. Арнамызға осы орай тағы да қоңырау түскен екен. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз. Алло. Тікелей эфирдесіз, сауалыңыз жолдай беріңіз. Саламатсыз. Айта беріңіз, сауалыңыз жолдай беріңіз. Мен де мынандай сұрақ бар да, мені балам квартирада тұрады, пәтер жалдап тұрады да. Иә. Сол мен енді қазір көшіп жатыр, хозяйкасы шығарып жатыр, потому что олар төлей алмай жатыр. Сол мен енді арзандай квартира табып, Қайнарбұлақ дачада. Соған қазір көше алмады ма менің балам? Анандай видеотакси шақырып, олардың рұқсатына несі бар екен. Ең бастысы сауалды жолдап үлгерді. Айта беріңіз. Иә, бұл бұндай жағдайларға мен кеңес беремін. Әкімдік жағынан арнайы штаб құрылған. Кімге рұқсат берілген дейді? Рұқсатымыз бар деп тұрмын? Иә, рұқсат бар. Егер рұқсаты болса, бұл әкімдік жағынан штаб құрылған. Ол жерде барлық мемлекет мекемелерінің құзырлы органдарының өкілдері бар. Сол жерге өтінішпен жүгінсін. Өтініштерін қарап, бұл жағдайда туындаған мәселені шешуге әрекет жасайды.
Инстаграм парақшамызда жанар есімді оқырманымыздан тағы бір сауал түсіп отыр екен. Менің жасым 28-де, тұрмысқа шыққаныма 5 жыл болды. Бір перзентім бар, бірақ күйім әлі де мас болып келіп, мені ұрып жығады, баламды да ұрады дейді. Карантин кезінде тіпті үйге жатып алып, ішуін тоқтатпай жатыр дейді. Учаскелік полиция қызметкерлеріне хабарласайын десем, олардың жұмысы қазір де оңай емес, көшеде тұр дейді. Қандай көмектеріңіз бар дейді? Енді бұл осы орайда, иә, осы сауалды ауқымын сәл кеңейтейікші. Карантин кезінде тұрмыстық зорлық зомбылық қаншаға артты немесе кеміді? Өлім жағдайы тіркелді ме? Жоқ, өлім жағдайы тіркелген жоқ. Бізде енді қазір мына арыс шағымдарының енді бас көпшілігі осы отбасылық жанжал болып түсіп жатыр қазір. Отбасылық жанжал. Енді бұл кісі енді бұл учаске инспекторлар іс-шараға жұмылдырылғанмен бұл арыз шағымдар қараусыз қалмайды. 102 телефонына шақырып, құқық бұзу жасаған жағдайда полиция қызметкерін шақыруы тиіс. Одан әрі мына ұрып соққан жағдай болса, басқа да жағдай болса, заңды шара қабылдануы тиіс күйеуіне қатысты. Ал енді статистика жөнінде айтып берейікші. Статистика, біз сараптама жасап отырмыз мына карантин кезінде қандай отбасылық жанжалдар өсті ма немесе жаңағыдай кемеді ме деген сияқты. Біз осы бір айдың көлемінде осы бізде Шымкент қаласында мен өсті деп айта алмаймын, бірақ тұрақты өсті деп айта алмаймын. Артқан жоқ, кеміген жоқ. Артқан жоқ, кеміген жоқ, қазір тұрақты. Біз сонда сараптама жасадық. Ал жыл басынан бері қанша отбасылық зорлық зомбылық жайты тіркелген? Өлім жағдай бар ма? Да, өлім жағдай жоқ. Биыл жоқ, бізде өткен жыл болған, иә, екі жайтқа. Өткен жыл болған, биылға ондай өлім жағдай жоқ. Мында тіркелген жоқ өлім жағдай. Қазіргі уақытта, иә, төтенше жағдай кезінде, карантин режим кезінде учаскелік полиция инспекторларына жиі шақырту қай мәселелерге қатысты түседі? Енді учаске инспекторларына жиі шақырту, отбасылық жанжалдар, кейін ұрлық жайттары. Ұрлық жайттары тіркеліп отыр. Ұрлық жайттары тіркеліп отыр. Бірақ біз қылмыс деңгейі бізде 10%-ға салыстырмалы түрде есептегенде төмендеп отыр. Қылмыс жайты өсіп жатқан жоқ, тұрақты. Учаске инспекторлары енді полиция қызметкерлерімен тұрғындармен халықпен тығыз қарым-қатынас жасайтын өкіл болып табылады. Бізде өздеріңізге белгілі, мына өткен жылы мына халықпен жақын етене қарым-қатынас жасау мақсатында өзіміздің полиция акциясы өтті, үлкен ауқымда өтті. Мына учаске инспекторлары тұрғындарға өз визиткаларын бәрін тарқатып берді. Сол себепті мына тұрғындар тікелей учаскелік инспекторларына хабарласып, заңды көмек, заңды жаңағыдай кеңес ала алады. Одан бөлек мына қандай бір жағдай болып жатса, учаске инспекторына тікелей хабарласса да болады. Бұндай мүмкіндіктері бар. Одан кейін мынау сағат 19:00-ден кейін учаскелік полиция пункттері ашық тұрады. Ол уақыттан 19:00-ден 23:00-ге дейін біз азаматтарды қабылдау уақытын белгілегенбіз. Карантин кезінде де қабылдаймыз. Карантин кезінде де учаске инспектор пунктте бір қызметкерді қалдырамыз. Сол қызметкер азаматтардың арыз шағым қабылдау жұмыстарын жүргізеді. Түсінікті. Осылай арнамызға алтын уақытыңызды бөліп келіп, дәл қазіргі уақытта учаскелік полиция инспекторларының атқарып жатқан ауқымды жұмыстары жөнінде толығырақ ақпарат берген сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызға тек қана сәттілік серік болсын. Ардақты ағай, естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта Шымкент қалалық полиция департаменті, жергілікті полиция қызметі басқармасы, учаскелік полиция инспекторларының жұмысын ұйымдастыру бөлімінің басшысы Данабай Құдіретұлы Алиев болды. Құрметті көрермен қауым, тақырып мұнымен шектелмейді. Дәл қазір, дәл осы тақырыпқа қатысты сұхбатты орыс тілінде әріптесім Шудин Саидов тізгіндейтін болады. Ендеше отырар телеарнасы қосулы болсын дегім келеді.